Қалдарыңыз қалай? Сіздермен бірге жақсы канал. Қазгидромет болжауынша 23 және 24 шілде республиканың оңтүстігінде термометр 42 градусты көрсетеді. Батыста, солтүстікте және шығыста жаңбыр жауып, нажағай ойнайды. 24 шілдеде еліміздің батысында нөсер жаңбыр жауады. Ал күндіз бұршақ түсуі мүмкін. Қалған аймақта күн ашық болады. Республика бойынша жел күшейіп, оңтүстікте және оңтүстік батыста шаңды дауыл соғады. Солтүстік және шығыста түнде және таңертең тұман түседі. Бүгін күндіз Ақтөбе облысының оңтүстігінде 40 градус аптап ыстық болады. Батыста, солтүстікте, Алматы облысының орталығында ауа температурасы 42 градусқа барады. Сонымен қатар күндіз республиканың батысында 35-39 қатты ыстық болады. Оңтүстік батыста 38-42 градус, ал ертең Қостанай облысының оңтүстігінде 35, орталық аймақтарда 35-38 градус, республиканың оңтүстігінде 40-42, оңтүстік шығыста 35-39 градус ыстық болады. Сіздермен бірге болған жақсы канал. Ең бастысы, отбасы, ошақ қасындағы ауа райымыз жақсы болсын.